Баланы бақылаудың жаңа түрі пайда болды. Нұрсұлтандық мектеп оқушылары асханадағы астарын көліктік картамен төлей алады. Мектептердегі ақшасыз есеп айырысу жобасы аясында жасалған әмбебап картаның игілігін алғашқылардың бірі болып елордадағы нөмірі 67-ші гимназияның оқушылары көруде. Олар енді қоғамдық көлік ақысын төлеп қана қоймай, асханадағы түскі асын да осы картамен сатып алып жатыр. Елордалық әріптесім Салтанат Нысанбек толығырақ айтсын. 7-ші сынып оқушысы Алижан Хайролаев әмбебап картаны қолданушылардың бірі. Айтуынша осыған дейін көп оқушылар ата-анасы мектепке берген ақшаны дүкендегі тәттілерге жұмсап келді. Ал бұл картамен енді тек ыстық тамақты ғана сатып ала алады. Оның үстіне қауіпсіздік жағынан да қолайлы дейді. Қолға берді олар, қорқады. Неліктен? Өткені біреу ұрлап кету или жоғалтып алуға болады. Ал осы карточка өте тиімді және оңай қолданылады. Ата-аналар енді баласының қандай тамақ жеп жатқанынан да хабардар бола алады. Олардың тіпті бауыр еті баласының ас мәзірін де қадағалауына мүмкіндік жасалған. Ата-аналар баласының қандай тамақпен түстеніп жатқанын Балапай немесе Фибми сайттарына тіркеліп қадағалай алады. Мәселен, www.balapay.kz сайтына кіріп көрелік. Мұнда ата-аналарға деген бөлім бар. Олар жеке кабинетке кіріп баласының ас мәзірін құра алады. Ал егер де оның қандай да бір өнімге аллергиясы болса, аталған өнімді ас мәзірінен алып тастауға мүмкіндік бар. Бұл карточкалық жүйенің ата-аналар үшін тиімділігі балаларына күнделікті асханаға беріп отырған қаржысын қадағалауға мүмкіндіктері бар. Мысалы ретінде айтайын, егер 1000 теңге беретін болса, ата-ана карточкаға салатын болса, оны бала күнделікті 300 теңгеден немесе 350 теңгеден лимит қоюына болады. Балалар соны қолданады да, қалған қаржы жаңа карточкасында қалып отырады. Аталған жүйені қазғылым ғылыми орталығының мамандары жетілдірген екен. Айтуларынша оның бірнеше тиімді тұсы бар. Саралап көрсек, бұл біріншіден қауіпсіздік. Қолма-қол ақшаның қолда болмауы қауіпсіздікті жоғарылатады. Екіншіден тазалық. Балалардың тиын санап ақша ұстауына қажеттілігі жоқ. Бұдан бөлек қызмет көрсетудің жылдамдығы артады. Және төртіншіден ата-аналардың бақылауы да күшейтіледі. Айта кетер тағы бір тұсы, ата-аналарға ыңғайлы болу үшін елордадағы мектептерге міне дәл осындай арнайы терминалдар қойылған. Олардың арқасында тек уақытты емес, қаржыны да үнемдеуге мүмкіндік бар. Себебі картаға құйылған ақшадан комиссия ұсталмайды. Сарака школах представлена наша система. Бұндай терминалдар әзірге осы жүйе бойынша жұмыс істеп жатқан 40 мектепке қойылды. Бұл мақсаттарға 100 миллион теңге көлемінде жеке инвестиция тартылды. Карточкалар 6 мен 15 жас аралығындағы оқушыларға тегін үлестіріліп жатыр. Сондықтан аталған жоба ата-аналар үшін тиімді деп санаймын. Маманның айтуынша, бір карточканың ішінде екі шот болады. Яғни ата-ана бір шотқа ақша салып, баласына қоғамдық көлікке төлеуіне мүмкіндік береді. Ал екінші шотқа тамаққа қажетті қаржыны салады. Карточканың тағы бір жақсы тұсы келесідей. Жеке мобильді қосымша арқылы қарап, баланың ол мектепке кірді ма, кірген жоқ па, шықты ма, соның барлығын қарап отыру мүмкіндіктерін беретін осындай бір гибридный осындай карточканың бір түрі пайда болып келе жатыр қазіргі уақытта. Бүгінде нөмір 67-ші гимназия турникеттік жүйеге өтуге сақадай сай. Жақын күндері осы ретте ата-аналармен жиналыс өткізіп, жүйені пайдалану жағынан түсіндіру жұмыстары жүргізілмек. Салтанат Нысанбек, Азамат Кәкенов, Алматы телеарнасы, Нұрсұлтан қаласынан.